Лондонда әлемнің ең сұлу ару анықталды. Miss World 2019 is Билғы титулды 23 жастағы Тони Энсин кесінді Ямайканың бойжеткені жеңіп алды. Ол халықаралық сұлулық байқауларында жеңіске жеткен осымен 4-ші ямайкалық ару. Әлем аруы Американың Флорида штатында оқиды екен. Ән айтқанды ұнатады. Бірнеше музыкалық аспапта емін еркін ойнап балетпен айналысады. Ал 2-ші орында француздық Офелия Мезина. 3-ші орынды Үндістаннан келген хас сұлу еленді. Дауыс беруге барлығы 100 миллион адам, ал тікелей эфирді 140 елден 900 миллион көрімен тамашалады. Келер жылы Тайландта халықаралық байқаудың 70-ші мерейтойы өтпек. Мен әлі сен алмай тұрмын. Ямайка жеңіске жетті деген мәлімдемен естіп, есеңгіреп қалдым. Шынында өте қуаныштымын. Алдымен мені қолдаған әрбір жанға алғыс айтамын. Содан кейін жеңісті тойлап, тәттілер жеуге де болады.